заңы қатал, шоу-бизнесте жұлдызың жану үшін хит ән мен сапалы бейне баян аса қажет. Сондықтан болар әншілердің басым бөлігі жиі бейне баян түсіруді әдетке айналдырған. Тіпті соңғы уақытта олардың клипмейкерлерге қоятын талаптарда тым жоғары. Менің байқаған, өзім жеке басым байқаған тренд ол би. Біздің клиптерде би өте көп болатын болды. Ал сапасы сын көтермейтін ән баяндар қайсы? Әлі күнге дейін креативтеген нәрсе жоқ та, шетелден ұрлаймыз. Осы аптада танымал әнші Бүркіт өнердегі әріптестерінің басын қосып кеш өткізді. Кеш ұйымдастыруына себеп болған оның соңғы бейне баяны. Әгугай атты әніне түсірілген клипі әдеттегіден өзгеше екен. Романтика туралы, махаббат туралы түсіруші едік, енді бұл жолы кішкене жарылыс, атыс, төбелес деген сияқты. Кішкене бізге ешқандай қатысы жоқ. Иә, Бүркіт көрерменін үнемі жаңа бейне баянымен қуантып отырады. Әрі бір-біріне ұқсамайтындай етіп, ерекше ұсынуға тырысады. Алайда олардың шетелде түсірілген бейне баяндарын сынайтындар жетерлік екен. Танымал журналист Жан Ахмадиев Бүркіт пен Аишаның түсірген клиптерін біраз сынға алды. Шетелге барып өздері қыдырады, өздері соның арасында клип түсіріп келеді. Бірақ та шетелде асығыс үстінде түскен бейнебаян ешқашанда сапалы шықпайды. Тіпті сіздер көрсеңіздер, кез келген жерінің ракурстарын қарасаңыздар, былайша айтқан кезде оператор, режиссер деген біледі, банальный ракурс дейді. Тіке статичный ала салады, жаңағы астынан үстінен бір 2-3 планмен клип жасай салады да, оның өзі де дұрыс емес деп ойлаймын. Бүркіт клиптерін уақыт оздырмай, жылдам жасайтын жоққа шығармайды. Небәрі 1-2 күннің ішінде түсіре салады екен. Көп адамдарға ұнайды. Ол көбісі жазып жатады. Сіздердің арқаларыңызда біз жарты елді біліп қалдық қой. Сонымен қатар жақында құрылған БН атты топтың бейне баяндағы жастардың бір-біріне бояу шашып, ойнағандары Жан Ахмадиевтің қытығына қатты тиіпті. Оның айтуынша, жас топ үнді елінің салт-дәстүрін ашық түрде насихаттап жүр. Үнді елінде холи деген мейрам бар. Сол мейрамнан ұрланғанда ол, сол мейрамды біздің қазаққа әкеліп жатырсыз. Бұл жігіт мектеп оқушыларынан құралған БН тобының директоры Ерке Бұлан Молдашев. Шарын шатқалында түсірілген бейне баянға 25 мың долларға жуық шығын кеткен. Бейне баянның идеясы Ерке Бұланның өзіне тиесілі екен. Бояу шашуды еш ерсі көрмейді. Енді бес саусақ бір үтей емес қой, әркімнің пікірі, ойы әртүрлі болғандықтан. Бірақ та ол біз ондай ұқсастық көрмедік негізінде. Бүгінде бейне баянның екі түрі көп түсіріледі екен. Біріншісі трейкке құрылған бейне баян. Яғни әнші келбетін жалпақ жұртқа етене танытқысы келетіндер осыны таңдайды екен. Мұндай клиптің нарықтағы құны 5 мың доллардан басталып, 15 мың долларға дейін бағаланса, екінші түрі арнайы сюжетке құрылған. Оның нарықтағы бағасы 15 мың доллардан 30 мың долларға дейін жететін көрінеді. Ал егер әртүрлі эффектілерді немесе графика қолданатын болсаңыз, клиптің құны да жоғарылайды. Бүгінде клипмейкерлерге әншілердің қоятын талабы жоғары екен. Әсіресе сапасы жоғары болуымен қатар, би топтарының көптеп қатысуын талап ететін көрінеді. Бір жақсы мысал Мадина Садуақасова. Ешқашанда билемеген әнші осы биыл клипінде сондай би қойып, хореографпен жұмыс істеп, соны өнерін көрсетті бізге. 4 жылдан бері шоу-бизнес өкілдерінің көңілін тауып, клип түсіріп жүрген жас клипмейкер Бекзат Оспанов әншілердің талаптарынан бұрын шығармашылық еркіндікте жұмыс дегенді ұнатады. Профессионалды әншілер, кәсіпқой әншілер, өзінің жұмысына дұрыс қарайтын әншілер көбінесе сол жағынан режиссерға қостандық береді. Қош делік бүгінгі клиптарды бір жаққа сыра тұрып, әндердің сөздерін мазалап көрейік. Қайрат Нұртастан бастайық. Мазасыз дүние-ай мазамдалшы. Төреғали ше, мазалауға қатысты ол не дейді? Мазаламайын, мазаламайшы. Айбо деген әншінің әні тіптен дөрекі. Мазалау мен мазаламаудан қанат үмбетіпте сұрт қалмай. Айюми деген топтың қыздарында мазалайтындар көп. Бізде сіздерді келес аптаға дейін мазаламайық. Бүгінге осы.